Selametsizdir mi okuçlar? Bu dindiki bastaytını sabahımız dinlilerden horizontal yani vertikal bağıtta kozgalısı deyin ya. O sırada esep yazı çıkar odan bastayıp 17'nin bir adıydı. 17 deyin esepler kürsüdeyim. Mesimde 17 deyin. O da 17'nci esepler mi? 17. Çalgası 17'nin. Kesisi 17. Енді осы есептерден 17-нің біріншісін шығарып көрейік те. Былай дейді, массасы 100 кг дене 6 метр секунд жылдамдықпен тік төмен қозғалады. Тежегеннен бастап толық тоқтағанға дейінгі уақыты 4 секунд болса, канаттың керілу күшін тап деген. Осындай есеп екен иә. Бұл есеп 17-нің бірі. Так, массасы 100 кг. 100 kilogram. Алғашқы жылдамдығы 6 метр секунд. Төмен қарай лақтырылған ғой. Сосын кейін оны тормоз етеді, жіппен тартып тоқтататын болып отыр ғой. Тоқтайды. 4 секунд уақыт өткенде ол тоқтайды деңіз. Осылай болса, енді жіппен тартып тоқтағандағы жіптің керілу күшінің шамасын табу керек қой. Суретін сатын болсақ, былай қарай, е, төмен қарай ауырлық күш әсер етеді EMG. Жоғары қарай жаңағы жіптің керілу күші да. Так, төмен жылдамдық азаяды дейтін болса, бұл тоқтайды десе, значит, кеммел қозғалып тұрады, үдеу жоғары қарай бағыттырады дейміз. Енді теңдеуін жазамыз, сонда EMA деп жазып аламыз, е, аға бағыттас күшті плюспен жазамыз, Т қарсы күшті минуспен жазамыз, EMG болады, е. Ал енді А-ны тауып алсақ, А тең болады жылдамдықтың өзгерісін. То есть бұны өлтен бұны азайтып, соған кеткен уақытқа бөлеміз. Сонда ол 6 минус 0 бөлеміз 4-кі. Немесе ол 1.5 метр секунд квадрат болады екен өдегі да. Енді осыдан нені табамыз енді? Жағы. Тыны табуымыз керек, иә? Тыны тапсақ, Т бұл жерде тең болады. МА плюс МГ. Немесе МД жақшан сыртына шығарамыз. А плюс G болады. М бізде 100 кг. Үдеуің 1.5. Еркін түсуді 10-ға тең. 11.5 болады. Бұдан 1150 ньютон шығады екен иә. Келесі есеп 17-нің 4 деген есеп. 17-нің 4-і. 17-нің 4-і былай дейді. Массасы 10 тонна автобус орнынан қозғалса, 50 метр жол жүргенде 10 метр секунд жылдамдыққа ие болды. Тарту күші 14 кН болса, жүкөз коэффициентін тап дейді. Орнынан қозғалды десе, оның алғашқы жылдамдығы 0-ге тең деген сөз ғой ма? Массасы оның 10 тонна. Алғашқы жылдамдығы 0-ге тең. Орнынан қозғалды дейді. Еленген жылдамдығы 10 метр секунд. Ол жаңағы 50 метр жол жүргендегі жылдамдығы 10 метр секунд болған. Үдемел қозғалған. Ну, тарту күші мотордың 14 кН-да. Осылай болатын болса, бізге тап дейді. Жүкөз коэффициентін табу керек. Доңғалақ пен жол екеуінің арасында. Бұл суретін сызатын болсақ, былай қарай да. Дотно автомобиль жаңағы. Мынау жаңағы деп тарту күші. Үдеу былай қарай бағытталады, үдемел десе. Жүкөз күші былай қарай бағытталады. Бұл вертикал күштерді сызбай ақ қояйық, жаңа реакция күш мен ауырлық күшін. Ол бағытта қозғалыс жоқ қой. Значит, МА деп жазып аламыз. Аға бағыттас күшті плюспен жазамыз. Аға қарсы күштерді минуспен жазамыз. Епі көлсі деп, да? Осыдан үдеу тауып алайық. А тең болады ол немереге? Б квадрат минус В0 квадрат бөлінген 2С болады ғой. В0-ның 0-ге тең. Значит, бұдан 10-ның квадраты азайтылған 0 бөлеміз
2 köbeytilgen 50 teng boladı. 1 metre sekund kvadrat boladı ekeni döye. Так, енді F equals күшін табамыз. F equals күші тең болады F тарту күші минус MA болады, да? Ал F equals күшінің өзі неменеге тең дегенде, ол mu mg-ға тең ғой. Mu mg-ға тең. Осыдан mu-ді табатын болсаң, mu тең болады. F тарту күші азайтылған MA бөлеміз жаңағы mg-ға бөлеміз, да? Орнына қоямыз 14000. Azaytamız 10000. Köbeytemiz 1'ge. Bölemiz 10000. Köbeytemiz 10'ga da. Teng boladı. 4000. Bölemiz 100000'ga. Teng boladı. 0,104 boladı eken ya. Bu hesabımız Osman Bette deyken siz ya. Yani kelesi hesabı çıkartıp görüyük. Kelesi hesabımız ol bizde 17'nin 5'incisi de. 17'nin 5'in çıkaramız. 17'nin 5'in hesabını çıkartıp görüyük. Hesabın berliğini okuyayım. 17'nin 5'incisi. Massası 15 ton attavuz. Bx teng 0,7 t zangdılığımen kozgaladı. Yüköz kapsiyent 0,3'ke teng bolsa tartu küşünün şamasını tap deyin. Bunu bir elgen yazamız bugün. Massası 15 tonna. 15 tonna. Bx teng boladı. 0,7 t. Mu teng boladı. 0,03'ke teng. Табуымыз керек біз F тарту күшін табу керек, да? Ну, жаңағы қозғалыс суретін сайық мынау X. Өсі де қайық мынау дене, мынау F тарту күші, да? Мынау F equals күші. F equals күші. Өдеу былай қарай бағытталады. Bx деп тұрғаны просто жаңа b деген сөз ғой, одан қорықпау керек bx деген. Ол x өсіндегі проекция сол ойының өзіне тең болады деген сөз, иә. Bx-іміз немеге тең болады деген b 0x плюс at болады. Вот бізде теңді былай болып тұр, bx тең болады 0,7 t-ға тең. Бұдан сразу көрініп тұр, b 0x-ің 0-ге тең болады, ал a тең болады 0,17 метр секунд квадрат екен көріп тұр, иә. Енді тағы теңдігін жазамыз бірінші. MA деп жазып аламыз. Аға бағыттас күшті плюспен жазамыз. Қарсы күшті минуспен жазамыз. Екөз күші. Енді осыдан F тарту күшін табамыз. F тарту күші тең болады. M көбейтілген жақшаның ішінде A плюс mu g болады. M-ді жақшаның сыртына шығарамыз, иә. Орнына қоямыз сонда. 15000 болады. Ішінде 0,7 қосамыз 0,03 көбейтеміз 10-ға тең болады 15000 ньютон, немесе 15 килоньютон болады екен, иә. Так, келесі есебіміз біз балалар, иә. Келесі есебіміз давайте 17-нің 9-ы. 17'nin 9'u деген ол кити күрделілеу есеп, да? Вот оқып шығамын 17'nin 9'u деген қалай екен. Массасы 10 кг жәшікті 30 градус бұрышпен бағытталған күшпен еденнің үстінен сүйрейді. 5 секунд уақыттың ішінде жәшіктің жылдамдығы 2 метр секундтан 4 метр секундқа дейін жетеді. Үйкөлісі коэффициенті 0,115 болса, үйкөлісі күшінің мәнін тап. Үйкөлісі күші өте аз болу үшін әсер ететін күшті горизонтқа қанша бұрышпен бағыттау керек, және осы кезде ең аз үйкөз күшінің шамасын тап деген осындай есеп екен, иә. Бұл есепті давайте берген жазайық. M тең 10 кг, альфа тең 30 градус, т тең 5 секунд, b1 деген жылдамдығымыз 2 метр секунд, b2 деген жылдамдығымыз 4 метр секунд,
Yukoz koeffisient mu teng bo'ladi 0.15 ga teng. Tau kerak. Ep yukoz kuchini tau kerak birinchi jihatda. Ikkinchi alfa qanday bir ushunda yukoz kuchi eng az bo'ladi son. Albatta tau kerak yukoz kuchini men tau kerak o'sha kezda. No, endi davayte suratni chizib ko'raylik, ya. Suratni chizsak bulay qarasiz bo'ladi. Но дене, но жаңағы эп тарту күші, біз бұнда есептер шығарғамыз, я? Эп тарту күшінің екі сөзіндегі проекциясы, но эп тарту күшінің игірі көсіндегі проекциясы, нежерінде бұрышы альфа бұл жаңа біз 30 градус, нежерде реакция күші бар, нежерде ауылық күші бар, МГ деген нежерде эп икозис күші бар да, Yüküz kuşu var. Yende biz ostan cağa tengde öncazamız ya. Tengde öncazsa o bulay bulad. M A teng buladı F T X minus F yüküz buladı. Ostan bizde F T X degenin o F T kosinus alfa bulad. Almerjede N kosulgan F, T, Y, gerek. Mene ki onun kosuncusu o. O da MG'a tembe bu gerek. Ne? İşi an tau gerek bizde. An tapsak. B, Y, K, minus B, 1. Bülüsün. Yani T'a. Nemesi o bizde tembe adı. 4, minus 2. Bülüsün. 5'ke. O tembe adı. 14 metre sekund kvadrat bu adı ya. Bu ösetin jalgasın kelesi jol çıxarayıq ya.